Мұндай тас төсеніш кез келген елді мекеннің сәніне айналғаны рас. Бірі тік төрт бұрыш, басқасы қиғаш, ром пішінді тағы солай кете береді. Ал ой өрнекпен айшықталған ұлттық нақыштағы тас төсеніш көріп бедіңіз? Көрмесеңіз, көрсетейік. Made in KZ Көкшетауда. Қатырелген кезде жаңа идеялар пайда болатыны рас. Құрылыс жұмыстарменен алысатын кәсіби елерінің тас төсеніш жасау цехын ашуына да сондай жағдай түрткі болған. Бір тапсырысты орындау барысында ауланы абаттандыруға қажетті ерекше стильдегі тас төсенішті Ақмола облысынан таппай қиналған кезде осындай ой келіпті. Үйді сөйлесіп, әр үйдің әр жанияда қазақтың қырақ көрпесі, қазақ көрпесі ой өрнегімен бар. Сонда біз идеямыз сондай болды. Неге біздің именно этно стильдегі қырақ көрпеде ою өрнек әр үйдің жанында және площадтарда неге бізде алаңында Қазақстанда неге жоқ ондай? Идея жақсы, ал оны қалай жүзеге асырды деген заңды сауал туындары сөзсіз. Ол үшін ой өрнекті тас төсеніш өндірісі жолға қойылған Шымкенттегі тіпті Өзбекстандағы кәсіпорындарға барып жұмыс барысымен танысқан. Содан кейін қажетті ғимарат тауып, тиісті құрылғыларды сатып алыпты. Осылайша 5 айдай бұрын алғашқы өнімдерін шығаруда бастаған. Біріншіден неге біз ой өрнектен бастадық, именно Қошқар жағынан? Оның формалары болды. Уже дайын. Алысқа бармау керек, іздемеу керек. То есть Шымкент қаласына сол формадан бастадық. Әрине, ендігі жылдарда формаларын әр түрлісін аламыз, көреміз, но пока заводтар осындай форманы шығарып тұр. Біз спрос жасадық, сұраған сұрақтарымызға жауап берді. Айтты, конечно, әрине, былай болса, сізге қандай ою орнек керек, сондай несін формаларын жасап береміз. Жаңа ою өрнек алдағы күндердің еншісіндегі мәселе. Ал қазір қолда бар қалыппен құйылатын өнімдерді дайырлау барысымен таныстырайық. Сейчас у нас идет замес. Қазір ерітіндіні араластырып жатырмыз. Бұған өзен құмы, қиыршық тас пен 500-дік цемент қосамыз. Сондай-ақ бетон пластификаторында араластырамыз. Ол бетонның илемділігін арттырат, әрі тез кебуіне мүмкіндік береді. Бұл кезеңде ең маңызды нәрсе құм, қиыршық тас, цемент, пластификаторды дұрыс өлшемде қосу. Сонда ғана сапалы бұйым шығады екен. Мынаның бәрін әбден араластырған соң қалыпқа құямыз да вибро үстілге қоямыз. Ол жерде ерітінді арасындағы ауа көпіршіктер шығарылады. Ондай көпіршіктер болса бетон тез сынғыш болады. Сол себепті вибро үстілге қою керек. Тоқаш пісіретін аубайханаға келгендей күйдемін. Әртүрлі кескіндегі қалыптар. Бірақ бұл жерде қамырдың орнына дайындалған бетон құйылады. Так, вот теперь мы получается, мы положили формы, и сейчас включаем вибростол. Дірілдетіп, ауа көпіршігі толықтай шығарылған соң, 2-3 күнде қалыпта тұрып кебуі тиіс екен. Содан кейін ғана алынады. Көп ұзамай, өнім дайын болды деуге болады. В итоге мы получаем вот такую продукцию. Нәтижесінде осындай әдемі өнім аламыз, әртүрлі пигмент қосылған. Бұл жерде қара, ақ, қоңыр, күрең, сұр түстер бар. Бұл жерде әдепкі қолданыстағы қарапайым тас төсеніштерде дайындалады. Бірақ олардың өзіне мейлінше ою өрнек қосып отырады екен. Ал өз өндірістерінің бет бейнесі салынатын бұйымдары алыстан мен мұндалап тұр. Вот это называется у нас Қошқар мүйізі. Мына төсеніш Қошқар мүйізі деп аталады. Өрнегімен сұранысқа ие деп айта алмаймын. Қазақтық ұлттық стилінде болғандықтан осыны көп ұсынуға тырысамыз. Қара мен сұр түсіне, мәдениет үйіне деді. Қапшықтау қаласының тұрғындары, және Ақмола бойынша қаласының тұрғындары бір-екі заказ солтүстік Қазақстан облысы бойынша заказ болды. Кәсіби иесі мұнымен тоқтап қалмақ емес. Жуық арада өндіріс ғимаратын 300 шаршы метрден 500 шаршы метрге дейін ұлғайтуды жоспарлап отыр екен. Ол кезде басқа жабдықтарды да алу керек болатыны айтпаса да түсінікті. Парагенератор дейді ғой, қыс бойы ұштып жұмыс істеу үшін алдымызда қысқа парагенератор жасаймыз. Және 6 адамнан 10 адамға көбейтеміз. Дайын өнім міне. Дәл осындай өрнегі бар жүздеген тас төсеніш қатар жатса, жайылған кілемдей көрінетін шығар ия. Бұл бұйымдар бәлкім сіз тұратын көшенің сәнін келтірер. Оюлы тас төсеніш көрсеңіз, Made in KZ екенін білгеніңіз абзал.